Мүмкіндігі шексіз дәрігерлер деп аталатын халықаралық ұйым Ауғанстанның Кундуз қаласындағы қызметін тоқтатты. Оған күні бұрын ұйым ауруханасына жасалған әуе шабуылы түрткі болып отыр. Сол кезде 19 адам ажал құшқан еді. Марқұмдардың 12-сі дәрігерлер болды. Осыдан кейін ақштың Ауғанстандағы қарулы күштерін басқаратын басшы ел президентінен кешірім сұрады. Жалпы бұл ұйым 1983 жылдан бері Ауғанстанның 4 бірдей қаласында қызмет етіп келеді. Былтыр оның дәрігерлері елде 8 мың операция жасап, 300 мың адамға медициналық көмек берген.